Құмға сіңген миллиардтар, елімізде егілген әрбір үшінші ағаш тамыр жай алмайды. Көгалдандыру арқыны төмен екенін айтқан сенатор Нұрлан Бекенов экология саласында қаржының тиімсіз пайдаланып жатқанын сынады. Жоспар бойынша 2025 жылға дейін бүкіл ел аумағында 2 миллиард ағаш отырғызылу қажет еді. Ал биыл 409 миллион түп ағаш егіледі деп жоспарланған. Алайда депутат көшеттердің өмір сүру деңгейі небәрі 70%-ды құрайды деп алаңдаулы. Яғни әрбір үшінші ағаш дұрыс күтім көрмегендіктен тамырланбай қурап қалуда. Мына түрімізбен мемлекеттің ақшасы құмға сіңгендей жұмсалып, жайқалған жасыл желекті көретін күн алыстап барады дейді Нұрлан Бекенов. Из 409 миллионов, как минимум... 409 миллион көшеттің кем дегенде 120 миллионы тамыр жай алмайды. Бұл бюджет қаржысын тиімсіз жұмсау деген сөз. Бюджет шығынын азайту керек. Өсімдіктердің тіршілігіне бақылау және талдау жүргізілмейді. Оларды бақылау, күту және суарудың заманауи жүйесі орнатылмаған. Бюджет қаражатын тиімсіз жұмсаған үшін жауапкершілік қайда?